Осылайша кәріз құбырынан шыққан қалдықтар енді қайта өңделеді. Баламалы энергия көзін өндірудің тың жобасы нәтижесінде кәріз құбырынан шыққан қалдық су адам қажеттілігіне жұмсалмақ. Мұндай әдіс Еуропа елдерінде әлдеқашан іске асқан. Жаңа бастама электр энергиясына қол жеткізіп қана қоймай, көгілдір отын алуға да қауқарлы екен. Иістерінен газ алып, газдан электр энергиясын өндіруді азыр іске қостық. Бұның соңғы кезері болып өтті. Республика бойынша біз осы ірі қалалардың ішіндегі бірінші болып осындай жаңа технологияны ендірдік. Ол үшін қалдықтарды бір жерге жинап, арнайы технологияның көмегімен газды бөліп алады. Ал сұйық отыннан электр энергиясы шығарылады. Осылайша жағымсыз істен бір жола құтылуға да болады. Сондай қалдағы күнде электр энергиясын өндірудің тағы бір әдісі жүзеге аспақша. Ол үшін қазір қуат көзін өндірудің қондырғылары тапсырыспен дайындалып жатыр. Сала маманы Мәди Жүнісбек еліміздің түкпір-түкпірінен келген өкілдерді Шымкентте қолданылып жатқан су есептегіш құралдармен таныстырды. Айтуынша, бұл қондырғы су шығынын азайтып, тұтынушыны жеке және жалпы үйдегі есептегіш құралындағы көрсеткіштің айырмашылығын төлеуден құтқарады. Сонымен бірге жертөлелерді су басудың алдын алып, тіршілік көзін тиімді пайдалануға септігі бар. Судың бастапқы шығуына дейін оның соңғы қолданушы халықтың қалай алып отқаны және сол ортада су қалай есептелініп отыр. Сол бүкіл жүйені көрсету. Суды тиімді пайдалануға бағытталған осындай жаңалықтар сала мамандарының бас қосуында талқыланды. Олар тіршілік көзін үнемдеу жолдарын қарастырып, саладағы тың технологияларды сөз етті. Мақпар Спаева, Константин Исупов, Роман Пірімқұлов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.